Ассаламу алейкум. Біздің өлкеге қар пришла болып қапты да. Сол қар пришла болғаннан кейін бізді мынандай спальный мешок пришла болып қапты. Осыны кішкене неден сынақтан өткізер екен ағайын. Сол үшін арнайы есін ала шығып штативмен камераны көтеріп, осындай рюкзагы бар екен, рюкзактан осы спальный мешокты шығарып, көршілерім мына бауыр не болған, ми ашып қалған ба деп ойлап жатқан шығар. Енді әркім ойлай береді, осындай пакетте ішінде жаңағы не шығады, көзді жабатын, жаңа салып жерден, одан кейін жаңағы жастығы ауызбен кәдімгі ауамен үрлеп толтыра берсеңіз болады. Айдаладан насос демейсіз ғой. Тура сондай. 1.90 ұзындығы екен. Қазір көрсеттім сіздерге. Енді мына сынап көреміз. Одан кейін материал 2 қабат материалдан жасалған. 2 қабаты да жаңағыдай су өткізбейтін, одан кейін ылғалды ұстайтын материал. Дейді, влагопропускающий дейді ма, сондай материал болсын, ылғал ұстайтын. Қазір ішіне кіріп көреміз. Мен қазір қалың киініп алғам, одан кейін мен дұрыс қолдана білмедім. Астық жағында біраз пространство, біраз орын қалып кетті, көрдіңіз бе, видеода байқағаныңыздай. Соның өзі мен бойыма қатты биік емес, орташа аласа. Содан кейін емін-еркін ішіне кірдім. Жалпы киіп алған киімім де қалың еді, қалың парка киіп алғам, дала суық болғаннан кейін. Ішінде осылай тура осылай жатып, аяқтарымды қимылдатып, аяқтарымды көтеріп жаттым. Жобалап 6-8 градус. Жоба минус 10 градустың төңірегі ғой. Сода бір 10 минуттай жаттым. Мынаны сынадым. Жалпы іш жылы болды, ешқандай не жоқ жаңағы. Оның үстіне жаңағы өзің жылы киініп аласың, одан кейін мынау заттың өзі сондай суыққа арналған. Мен қолымды ары бері алдыма алып қойдым, жаныма қойдым, әлде көрсетіп отырмын. Емін-еркін жатасыз. 30 см дейді, 30 см көптеу ол. Енді биіктігі, іштегі биіктігі да. Одан кейін тағы да екінші несі, төбесінде замогы бар. Замогын мүлдем жауып тастасаңыз да болады. Мен әшейін қыстырып қойдым да. Тура осылай көріп жатып, видео тез форматта жазылған екен, мына жерде как будто бір 2 минут жатқандай түйіліп тұр. На самом деле негізінде 10 минуттай жаттым берді. Сондай. Сонымен енді бұны жайлап қайтадан спальный мешоктан шығып, бұны қайтып жинап жатырмын. Тура жаңағыдай жайғандай жайып, одан кейін қайтып орап, бүктеп, қайтып жаңағы өзінің құтысына сала бересіздер. Жалпы спальный мешок жақсы екен. Өзімде сондай жақсы не қалды, жаңағы ой қалды. Осында қайтадан өзінің рюкзагына, өзінің жаңағы сөмкесіне саламыз да. Болды. Жалпы характеристикасына келетін болсақ, бойы ұзындығы 175, 190, несі болатын болса, жаңағы енділігі болатын болса 75, одан кейін биіктігі 30 см. Жалпы өзіміздің Шымкентке, оңтүстікке, жалпы осы өңірлерге әдемі зат деп ойлаймын. Әрі бағасы да өте тиімді. Осы тұрысы келу анау-мынаумен бәрі жолымен 10 мың теңге түседі. Жалпы 10 мың теңгеге бұл әдемі баға деп ойлаймын. Бейне ұнаса, осы біздің кішігірім шоу ұнаса, пікірлеріңіз қалдырып, лайк міндетті түрде басып, біздің неге жаңа арнаға тіркеліп кетуді ұмытпаймыз. Алда жалпы әртүрлі контентте, әртүрлі қызық видеолар салып отырамыз. Назарларыңызға рахмет.